Шымкенттік құтқарушылар оқиға орнына сағат таңғы 4-тер шамасында жеткен. Олар қазір Жамбыл облысы Байзақ ауылындағы Сыдық Абыланов атындағы мектептің жанында. Төтеншеліктер штаб құрып, зардап шеккендерге көмектесуге кірісіп кеткен. Штаб жарылыс орнынан 10 километр қашықтықта орналасқан. Өзара іс-қимыл нұсқауына сәйкес 26/08/21 жылы сағат 23:00-де Шымкент қаласы төтенше жағдай департаментінен күштер мен құралдар жіберілді. 8 бірлік техника, 33 адам және 1 бірлік пилот ұшу аппараты дрон. Соңғы ақпаратқа сәйкес жарылыс кезінде 88 адам зардап шегіп, қаза болғандардың саны 5 адамға жетіп отыр. Олардың барлығы әскери қызметкер. Өкініштісі, уақыт өткен сайын ақпарат жаңарып, жарылыстан зардап шеккендер санының артқаны белгілі болуда. Қиын кезеңде шымкенттік белсенділер де көмек беруден қалыс қалмады. Олар қауіпке ұшыраған тұрғындарды тасымалдауға көмек қолын созып жатыр. 50 шақты Альфард және та жеңіл машиналар 50 шақ жеңіл машина келіп, 105-ші пост дейді ма, 105-ші камераның алдында тұрмыз, біз ана нет, жансая вокзалда сол жерлерде тұрамыз, автовокзалда тұрамыз. Қысылып атсаңыздар, ұялмай келе беріңіздер, Шымкентке тегін алып кетеміз. Еске салсақ, Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы әскери бөлімде сағат 19:00 шамасында қоймалардың бірінің жанында өрт шыққан еді. Бұл бөлім Тараз қаласынан шамамен 18 шақырым қашықтықта орналасқан. Өрт ошағын жою жалғасуда. Қазіргі уақытта өрттің шығу себептері анықталып жатыр. Жауаптылар бұл қоймада тек қана инженерлік оқ-дәрілер сақталғанын алға тартады. Олардың жартысы 2 жыл бұрын Арыс қаласынан әкелінген екен. Инженерлік оқ-дәрілердің басты ерекшелігі олар жарылған кезде үлкен аумақты қамтымайды. Өте қауіпті жарылу аймағы үлкен оқ-дәрілер бұл қоймада аз болған. Олардың ең ұзақ жарылу аймағы 3 километрді құрайды екен. Алайда халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жақын аймақтағы 3 ауыл тұрғындары эвакуацияланды. Сарыкемер базасындағы оқ-дәрілер саны арыстағы оқ-дәрілер санынан 7 есе аз болған дейді жауаптылар.